Ескерту жасалды, көріңіздер. Сәлеметсіздер ме, қымбат көрермен! Біздің арнамызға қош келдіңіз! Әлемде және Қазақстанда болып жатырған ең соңғы жаңалықтарды алғашқылар қатарында біліп отырғыңыз келсе, арнамызға жазылыңыз және де лайк басуды ұмытпаңыз. Тағы да алаяқтар. Қазақстандықтарға ескерту жасалды. Мемлекеттік қызмет істері агенттігі басшылығы қазақстандықтарға жалған жаңалықтың тарауына қатысты ескерту жариялады. Бұл туралы ақпаратты мемлекеттік мекеменің баспасөз қызметі таратты. Мемлекеттік қызмет істері агенттігі Telegram және WhatsApp мессенджерлерінде агенттік төрағасы Дархан Жазықбайдың атынан жалған аккаунттар ашу арқылы хабарламалар таратып жатқан алаяқтар туралы ескертеді. Сондай-ақ хабарламада белгісіз адамдар қандай да бір деректерге қол жеткізу арқылы алаяқтық әрекеттер жасауға тырысатынын түсіндірді. Ведомство қазақстандықтарды жалған хабарламаларға сенбеуді, жауап бермеуді және күмәнді сілтемелерге кірмеуді сұрайды. Видеомыз кеңінен таралу үшін және барша қазақстандықтар көріп, сақ болу үшін лайк басып, жақындарыңызға таратуды ұмытпаңыз. Лайк басқан қолдарыңыз дерт көрмесін.